Оңтүстік Қазақстан педагогикалық колледжінде шетелдің үздік оқу орындарын таныстыру рәсімі өтті. Үш бірдей мемлекеттің білім ордалары өздерінің оқу бағдарламалары жайлы кеңінен тоқталып, студенттерге толық ақпарат берді. Олардың арасында біршама танымал Кембридж колледжі де бар. Атаулы колледждің арнайы өкілі Владимир Путин атап өткенде, онда студенттермен қоса мұғалімдерге де арналған оқу бағдарламалары қамтылған. Қазақстанның білім беру жүйесіне үш тілділік енгізіліп жатқанынан жақсы хабардармыз. Колледж басшылығы ұйымдастырып отырған бүгінгі шараның негізде осы бағытты қолдау. Бізге студенттер көбіне тіл бағдарламалары бойынша білім алуға келеді. Оған қоса Кембридж колледжінде ағылшын тілі мен өзге пәндердің мұғалімдерін дайындау бағдарламалары қамтылған. Чем отличается часто от наших профессиональных учебных заведений наш колледж, так это то, что мы предлагаем больше практических занятий, нежели теории. То есть студент может прийти с нулевой подготовкой по этому направлению и за год обучения получить практические знания, которые ему хватит для того, чтобы, например, открыть свой салон красоты и работать с клиентами, обслуживать их и правильно вести свое дело с точки зрения бизнеса и заработка. Атаулы шарада колледж басшылығы студенттерге нағыз тосын сый жасады. 21 студент Кембридж аймақтық колледжінде жеңілдікпен білім алуға мүмкіндік алды. Оларға осыны растайтын арнайы сертификаттар табысталды. Мен бұл конференцияға келген алдында бұл сертификат аламын деп мүлдем ойламадым. Мен қазір өте қобалжып тұрмын. Мен бұл сертификатты көптеген жарыстарға қатысып, алғашқыдан алдым. Мен өте қуаныштымын. Аида болашақ педагог. Бүгінде 4-ші курста оқып жүр. Өзінің айтуынша балаларды өте қатты жақсы көреді екен. Онымен қоса тіл үйренуге де әуес. Сондықтан мұғалімдікті таңдаса керек. Ол қатарластарымен бірге Англияға осы жазда аттанғалы тұр. Озат талапкерлерге мұндай мүмкіндікті сыйлаған колледж басшысы да Кембридждік оқу орнының түлегі болса керек. Очень рад вам познакомиться. Спасибо. Thank you. Welcome to Cambridge. We hope that we can develop a long and very successful relationship with South Kazakhstan Pedagogical University. Мына халықаралық қатынастар бойынша жұмыс жүргізу барысында біздің колледжге мына алыс жерлерден келген қонақтарымыз келіп өзінің елдері туралы, өзінің оқу орындары туралы презентацияларын жасайды. Оның біз көп жылдардан бері Кембридж аймақтық колледжімен қарым-қатынас жасап, жылда студенттеріне оларға бір айлық курстарға, стажировкаға, практикаға жібереміз. Одан басқа бізде болашақта үш тілдікке өту мәселесі көтерілген мемлекеттік бағдарлама бойынша, сол бағдарлама бойынша, жұмыс жоспары бойынша бұл жұмыстарын жүргізіп отырмыз. Бүгін мұндағы жастардың қызығушылығын тудырған тағы бір оқу орны Барселона университеті. Арнайы өкілдің айтуынша университет әлемдегі ең үздік 100 жоғарғы оқу орнының ішіне кіреді. Әлемдік стандарттарға сәйкес біздің оқу орны Испания еліндегі ең озық университет саналады. Сондай-ақ әлемдегі ең үздік жүздікке кіреді. Оқу бағдарламамызда барлық мамандықтар қамтылған деуге болады. Ал Оңтүстік Қазақстан педагогикалық колледжіне менің алғаш келуім. Алайда Қазақстандағы алдыңғы қатарлы оқу орындарының бірі деп естігенмін. Білікті мамандардан құралған ұжымның арқасында колледж студенттерінің дайындығы мықты. Олар оқудан тыс қосымша курстарға да барады екен. Ағылшын тілінен білім дәрежелері upper intermediate-тен кем түспейді. Оған қоса басшылық шәкірттердің өз бетінше ізденіп, қосымша білім алуы мақсатымен арнайы бұрыш ұйымдастырған.
онда колледж жетістіктерімен де жақынырақ танысуға мүмкіндік бар.